Мысыр астанасы Каирдегі шіркеуде де жарылыс болды. Соңғы мәлімет бойынша 26 адам ажал құшқан. Марқұмдардың дені әйел мен бала. Ондаған адам жараланған, ал жергілікті билік құрбандар саны әлі де артуы мүмкін деп отыр. Өйткен ауруханаға жеткізілгендер арасында халі мүшкілдер көп. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша жарылыс салынған сөмкені шіркеуге белгісіз бір әйел тастап кеткен. Артынша ол қашықтықтан іске қосылған. Қаскөйлік әрекеттен соң іле шала елдегі барлық шіркеуде қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Ал шабуылды әзірге ешбір топ өз мойнына алған жоқ.